Алматы өзге қалаларға қарағанда даму жағынан көш бастап тұр. Себебі экономикалық өсім шикізатқа тәуелді емес. Алматылықтар шағын және орта бизнесті өркендетіп, жергілікті бюджеттің бүйірін толтырып отыр. Инвесторлар мен туризм қала экономикасының еңсесін тіктеді. Ал экологиясы соңғы жылдары біраз түзелді. Десек те, түгел дерлік шешілді деуге де келмейді. Тұралаған тірлікте аз емес. Тілші Нұрлан Асқарұлының материалы. Алматы облысынан Алматының аумағына кіргеніне бірнеше жыл өтсе де сол елді мекендерде әлі күнге дейін шешімін таппаған мәселе көп. Мәселен, Нақжар шағын ауданы. Онсыз да таза ауыз судан тарыққан жұрт іргесінде тұрған көгілдір отынға қолдары жетпей отыр. Ал кәріз құбыры деген атымен жоқ. Сондықтан қалаға қосылып, қарық боламыз деген жұрттан маза қашқан. Бір жарым ай болды, су жоқ. Су құбыры қатып қалған дейді. Күніне бір рет келеді. Келмесе қаланың орталығынан тасимыз. Ал көлігі жоқтар тұрмысқа қардың суын қолданады. Алматының ең басты проблемасы экология. Ал оны оңтайландыру үшін жергілікті биліктегілер үлкен Алматы айналма автожолының құрылысын биыл бастамақшы. Бұл жоба іске асса, көлік кептелісі азаяды. Есепті жиында ел жұрт қала әкіміне көкейкесті сұрақтарын да қойды. Вокзалдың қазіргі жағдайы бәрімізге белгілі. Іші де, сырты да жөндеу жұмыстарын талап етті. Қазақстан қосылу бағасы мына мен сияқты қарапайым адамдар үшін өте көп. Кешегі жауған қардан біз әбден қиналдық. Жан жағы ашық аялдамадан ана тұратын паналайтын орын таппадық. Ал бізден алға баста ондай аялдаманың өзі жоқ. Алматы ірі мегаполис, сондықтан түйіні күрмеулі түйткілдер көп. Мұны әкімде жасырып жоққа шығармады. Сондықтан проблемаларды шешу үшін әр ауданның басшыларына нақты тапсырма берді. 4 сағатқа созылған жиында талайды мазалаған баспана мәселесі, коммуналдық қызметтердің бағасы да сөз болды. Ал әкімнің осы есебіне қатысқан ақпарат және коммуникациялар министрі Дәурен Абаев алматылықтарға елбасы жолдауының басым бағыттарын түсіндірді. Елбасының биылғы жолдауын оңтайлы әрі уақытылы іске асыру мақсатында біз қала экономикасына қосымша тың серпін беріп, шаһарымызды ажарландыра түсетін Алматыны дамытудың келу драйвер жобасы бастамасын іске асыруды қолға алдық. Осы тұста жаһандану заманында халқымыздың ұлттық болмысын сақтап қана қоймай, замана үдесінен шыға білетін бәсекеге қабілетті ұлт қалыптастырудың дара жолы рухани жаңғыру бағдарламасының орны ерекше. Мемлекет басшысының рухани жаңғыру бағдарламасын іске асыру үшін мегаполисте мүмкіндік мол дейді әкім. Өйткені қалада 38 университет, 30-дан аса ғылыми зерттеу институт жұмыс істейді. Барлығы дерлік өндірісті ғылымға бағыттау арқылы осы заманғы технологияларды игеріп, цифрлы жүйеге көшуге ден қойып отыр. Нұрлан Асқарұлы, Мұратбек Алмасхан, Қазақстан ұлттық телеарнасы.